Экспедицияға тарих ғылымдарының кандидаты этнограф Досымбек Қатран жетекшілік етті. Тарихи экспонаттардан бөлек ауыл қарияларының дана әңгімелері жиналып алынған. Көне құрал саймандар түрлі бұйымдар өңдеуден өтіп мұражай қорына қабылданады. Әсіресе Құрманғаз ауданы, мына Сүйіндік, Балғатық деген жерлер ғой. Сол жақтың тұрғындары көп мәлімет бергендігімен ерекшеленді. Осы экспедиция қатысқандар қырмы есеп ретінде жазып береміз. Яғни баспаға бетін көруге дайын болып береміз деген сөз. Ары қарай тағы да редактор, тағы басқалары өңдей жатыр. Содан кейін міндетті түрде осы музей тарапынан, өлкелік музей тарапынан жинақ ретінде кітап болып жеке басатын сөз. Экспонаттардың көбісі дені мынау Шоланда, сарайда шаң басып, тот басып өткен қалпынан алынды. Одан бөлек өңір мұражайы бірқатар археологиялық экспедициялар өткізді. Дені Сарайшық пен Қызылқоғада жүргізілген. Сонымен қатар қыркүйек айынан бастап облыс аумағында экспедиция жалғаспақ. Махамбет, Құрманғазы, Исатай аудандарына экспедициясы, яғни Жайық Қоғжалын экспедициясы сәтті аяқталып отыр. Қалғауызындағы ескі әңгімелерді айтатын адамдар азайып бара жатыр, дей тұрғанмен, мәселен, атасы сонда әңгіме айтатын болса, оның баласы, немересі міндетті түрде сол әңгімелерді күйеулер жақсы жаттап алады. Бізге жас үлкен кісі болмаса да, осындай орта жастағы 60-70-тегі кісілердің өзі де жаңағы біздің мақсатымызға сай іздеген деректерімізді беретін болады. Өткен жылы Жайық өзенінің сол жағындағы аудандарға өткізілген этнографиялық экспедицияның жалғасы осы болды. Алдағы уақытта жиналған әңгімелер жинағын басып шығару жоспарланып отыр. Лаура Кесметова, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.